Қазалауданда ауыл спортшыларының дәстүрлі алтын күз облыстық спартакиадасы бастау алды. Биыл 35-ші мәрте жалауын желбіреткен сайыста жеті ауданның кіл мықтылары бақ сынауда. Берекелі күздегі спорт тойының барысы туралы әріптесім Елжас Әбділда тарқатады. Облыс спортшыларының мерейін тасытып, мерекеге айналған дәстүрлі дода 1986 жылы Сырдария ауданында бастау алған. Содан бері ауқымы кеңейіп, бәсі жоғары сайысқа айналды. Спартакиаданың ашылу салтанаты олимпиадалық жүйе бойынша ұйымдастырылды. Яғни әр аудан намысын қорғап келген спортшылар шеруге қатысып, жанкүйерлерге ерекше әсер сыйлады. Рагби спорты көп жылдардан бері Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері қатарына көрініп келеді. Спорт ол әрине елдің мерейін үстеметін, ұлттың денсаулығын нығайтатын, елдің абырын асқақтататын үлкен сала. Әрине, қазыналы Қазалы ауданынан спортқа мән беріліп, жылдан жылға спорт нысандары, ашық алаңдар салынып, ауыл спортынан үлкен спортқа дейінгі спортшыларды шыңдап шығарып келе жатқан ауданның бірі. Расында ел намысын қорғап аймақ абыройын асқақтатып жүрген спортшылардың дені ауылдан шыққан. Аталмыш спартакиада сол дәстүрлі үзді жаңғырту мақсатында ұйымдастырылып келеді. Биылғы бәсі жоғары сайыста жеті ауданнан 1000-нан астам жас бақ сынауда. Олар спорттың 15 түрі бойынша сынға түсіп жатыр. Үздік шыққандар ұлттық құрама қатарына қосылып, байрақты бәсекелерде шеберлігін байқасуға мүмкіндік алмақ. Спартакиада мақсаты ауыл спортын дамыту, ауыл спортшыларының арасында ең мықтыларын облыс республика құрамына іріктеп алу. Осының нәтижесінде біздің Қазақстан барыстары Мақсат Исағабылов, Ерғали Еламан, Айбек Серікбаев, Нұрым Сәлімгерей сынды спортшыларымыз осы спартакиаданың қатысушылары. Соның нәтижесінде осындай ауыл спортына берген мемлекет тарапынан назар аударылған нәтижесінде біздің спортшыларымыз осындай үлкен дәрежеге жетіп отыр. Дәстүрлі дода барлық спорт түрі бойынша тартысты өтіп жатыр. Әсіресе футболшылар бәсекесінде қызық көп. Барлық аудан құрамасы жақсы дайындықпен келген. Әрбір кәсіби спортшылардан кем соқпайды. Алғашқы айналымда Қазалы мен Жаңақорған ауданының аяқ топшылары шеберлік байқасты. Алғаш болып жаңақорғандықтар есеп ашқанымен ойынның екінші бөлігінде жергілікті жігіттер жігер танытып жеңісті жұлып алды. Есеп 1-2. Бұл спорттың маңыздылығы бір-бірімізді қарым-қатынасымызды арамызды жақсартуға, негізі жалпы спорт деген бір-бірімен бауырлыққа, сыйластыққа тартуға негізі. Сол үшін бұл жерде басқа командалардың дайындығы, бұл жерде барлығы әуесқой ойнап жүрген, қатысып жүрген спортта үлкен үлесі бар ойыншылар барлығы. Бұл жарыс өте тартысты өтіп жатыр негізі. Қазір бірқатар спорт түрлері бойынша үздіктер анықталып үлгерді. Әзірге барлық аудан спортшыларының жеңіс тұғырынан көрінуіне мүмкіндігі бар. Айта кетейік, аталмыш спартакиада 9 қазан күні аяқталады. Елжас Әбілда, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.